Астанада бүтіндей бір мектеп жабылып қалып, оқушылар қаланың әр бұрышында орналасқан білім мекемелеріне қатынап оқуға мәжбүр. Алтын ұяларына айналған өмірі 15-ші мектеп-лицейі апатты деп танылыпты. Енді ондағы 1500-ден аса бала жан-жаққа тарап кетті. Ата-аналар қауымы басшылықтың аяқ асты шешімі төбемізден жай түсіргендей болды деп ашулы. Себебі алысқа қатынап оқудың машақаты көп дейді. Баласы кешікпей келем дейді, атана сонда да елең дейді. Бұл тұрғындардың осылай жол тосып жүргендеріне 2 аптадан асыпты. Таңертең және кешке ескі мектеп маңында тасымал көлігін сағат сынап күтеді. Өйтпеске амал жоқ, бұрынғыша үйдің іргесіндегі оқу ордасына балаларын алаңсыз жібере салмайды. Автобусқа дейін өздері әкеліп, кешқұрым алып қайтады. Я қазір автобус бөліп берді ғой, соған алып келеміз, алып кетеміз. Гарантировали, что 2 жылда бітіреді деп надеемся. Батарея. Теп, есть так, енді сондай деп, енді надеемся. Ну, придется. Асына подвалда су бар деді. Сол енді қауіпсіз, мен балаларға қауіпсіз деп соны апартсан осылай. Да, аяқ астынан енді режим бәрін жасап берді, автобус келеді, ана мынау уайымдамаңдар деді. Бір жарым жылдан кейін этот мектепті жасап береміз деді. Біз шуладық қой, шуладық. Мынау не сұмдық деп, мен этот шай қалды ғой енді мектеп бітіруге, да? Сол күтуге болады ғой енді. Кеңестік кезеңде қазығы қағылған білім ордасы осы. Қазір бұл мектептің еденінен шатырына дейін ескірген. Құлаудың аз алдында тұрған мекемеде балалар бүгінге дейін оқып келген, ал қазіргі таңда оқу ордасының есігіне құлып салынған, шәкірттерді құрметпен қарсы алатын маңдайшадағы қош келдіңіздер жазуы да алынып тасталынған. Оқу ордасының 1500-ден аса баласы қазір екі жақта білім алып жүр. Бастауыш сынып оқушыларын номер 56-шы мектеп-лицейі қонақ қылыпты. 638 оқушы қос ауысыммен сол жақтан қатынап оқиды. Ал жоғары сынып мамандандырылған Зерде мектебінің ғимаратына жіберілген. Басшылық білім алуға еш кедергі жоқ, барлық жағдай жасалып деп сендіргенімен ата-аналарды мұндай жағдайдың қашанға дейін жалғасатынын мазалайды. Барлық оқушыларға тасымал ұйымдастырылған, оқушыларды түсте ұйымдастырылған түрде алып кетеміз 56-шы мектепке. Кешке сабақтары біткенде қайтадан оқушыларды алған орнымызға қайтадан алып келеміз. Барлық жұмыстар ұйымдастырылған. Апатты деп танылған бұл мектеп сонау 60-шы жылдары салыныпты. Күрделі жөндеудің өзі соңғы рет 13 жыл бұрын жүргізілген. Қабырғалары жарылып, көктемде су кіріп, әбден әбігерге салатын еді деп еске алды мектеп директоры. Енді ескінің орнына жаңа нысанның қашан салынары белгісіз. Білім басқармасы 900 орынға лайықталған оқу ордасына өтінім берілді деп жауап қатты. Әзірге жоспар қағаз жүзінде. 1500 бала тағы бірнеше 90 осылай қатынап жүруге тура келетін сыңайлы. Камжат Мухаммеджан, Данияр Омар, Дастан Темірбекұлы, Алматы телеарнасы, Астана.